Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев. Тілшілер дайындаған жаңалықтармен таныс боламыз. Қаламыздағы нөмірі 3-ші автопаркі жаңа даудамайдың астында қалды. Невозможно так работать. Манукян уже довел всех и пассажиров, и водителей до ручки. Бүгінгі таңда тергеуге дейін анықтау жұмыстары жүргізіліп жатыр, қорытындысы бойынша процессуалдық шешім қабылданады. Қарағандының Асакаров, Қарқаралы, Шет, Абай аудандарында әлі де су тасқыны болады деген қауіп бар. Сақтанған сақта дейді ғой, сондықтан это не шутки, ребята, надо заниматься. Қаламыздағы нөмірі 3-ші автопаркі жаңа даудамайдың астында қалды. Күні кеше ғана бір топ ереуілшілер бір күндік жоспарларын 10 мыңға қысқартуды талап еткен болатын. Енді бүгін Шахтинск қаласына қатынайтын 121-ші автобус жүргізушілері бір-бірін пышақтауға дейін барған. Жанжал жолаушыларды өзара бөлісе алмағанынан шыққан көрінеді. Мәселенің анық-қанығын тілші баяндап көрсін. Қалааралық қоғамдық көлігінің жүргізушілері арасындағы текетірестің аяғы пышақтасумен аяқталған. Номер 3-ші автопарк жұмыскерлері кестедегі уақытқа келіспеген. Оның үстіне жолаушылар үшін де таласқа түскен. Олардың бірі ауыр жарақаттармен емханаға жеткізілсе, екіншісі тергеу изоляторына бірақ түскен. Оқиғаның мән-жайы анықталуда, зардап шегушіден арыз шағым түскен жоқ. Бүгінгі таңда тергеуге дейін анықтау жұмыстары жүргізіліп жатыр, қорытындысы бойынша процессуалдық шешім қабылданатын болады. Шахтинск қаласына қатынайтын 121-ші автобус жүргізушілерінің жанжалдасатын жөні де бар. Өйткені жұмыстан тыс уақытында жолаушыларды тасымалдап, ақша табатын жұмыскерлердің кесірінен жүргізушілердің көбі бір күндік жоспарын орындай алмайды екен. Сәйкесінше еңбек ақыларынан қағылады. Автопарк қызметкерлеріне зияны келтіретін жеке меншік такси иелері мен шағын автобустардың қожайындары көрінеді. Планымызды орындай орнымыз, осы күн таңертең кешкісін жұмыс істеп планымызға келе алмай, өйткені біздің алдымыздан ыңғай бустер, таксистер жүріп жатады астаналықтардан. Ал кісілеріміз алып келеді. Шахтинскінің таңертең кісілерді алып шығамыз да, қарайтан қарағандыдан кісі болмайды, өйткені бустер бәрін алып кетіп жатыр. Сондықтан адам ала алмай план жинаймыз, план бермегеннен кейін бізге зарплат болмайды. Сол то, что происходит у нас в автопарке, к примеру. У нас большие идут недовозы денег, потому что у нас деньги эти воруют. До третьего автопарка они не доходят, а эти деньги, допустим, требуют с меня. Вот я вечером приеду, выручку мне сдавать, у меня ее нету. Потому что я отсюда сейчас выезжаю, еду по остановкам, спереди меня на каждой остановке или легковая машина, или бусы, или частники это все разбирают. План не сделал, увольняют. Работать некому. Вот я вчера стояла 50 минут на остановке, чтобы уехать домой. 50 минут. И так каждый день. 20-30 маршрут, этот автобус, 12 минут всего интервал. Невозможно так работать. Манукян уже довел всех, и пассажиров, и водителей до ручки. Кеше болған бассыздыққа шыдамаған 150-ге жоқ автопарк қызметкерлері ереуілге шыққан болатын. Басшыларын сөзін керек етпеген жүргізушілер наразылық акциясын қойып, бір күндік жоспарын орындау үшін бір-бірін пышақтауға дейін барды. Талғат Халиұлы, Қайрат Рашитов, Ернұр Жомарт, 1-ші қараған телеарнасы. Шет аудандағы Тұмсық елді мекенінің тұрғыны жол көлік оқиғасынан зардап шексе де өзінің кінәлі еместігін дәлелдей алмайды. Ал тракторын артқы жағынан соғып жолдан ығыстырған жеңіл автокөлік иесі өз кінәсін мойындамай жүрген көрінеді. Оның үстіне апат салдарынан түрлі жарақат алғаннан 10 мың доллар көлемінде ақша талап етуде. Трактордың артынан жол бойында Қазмұнайгаз жанармай станциясына бұрылыс жасар тұста Toyota Prado маркалы көлігі соққан. Қақтығыстан басына зақым алған жүргізуші Ардақ Даткин оқиға орын алған жерде ес-түссіз 10 минут бойы жатқан. Шет аудандық жол полициясы бөлімі қызметкерлері аталмыш кәсіпорынның қойған жол белгісін алға тартып, ауыр техника иесін айыптауда. Маневр жасап біткенде 1 метр 5 сантиметр ғана келгенде мен ана жерге кеп соқты. Артынан Toyota Prado машинасы. Ал енді осы жерде жаңа аудандық Шет ауданының ішкі істер бөлімінің жол полиция инспекторы Сейілбековтің кінәсі бұл. Анау Қазмұнай заправкасының өздерінің ыңғайына қойған жол белгісін сіз заңды бұздыңыз. Ол ешқандай жол белгісіне жатпайды, мемлекеттік стандартқа жатпайды, сәйкес емес. Сондықтан мені сол үшін кінәлап тұр.
Ардах Таткиннің қолында облыстық башылардан алған жол белгісінің мемлекеттік стандартқа жатпайтындығын растайтын қағазда бар екен. Азамат жүргізген трактор Сарырқа шаруа қожалығына тиесілі. 20 адамды асырап отырған техниканы қайта жөндеудің өзі қиямет дейді. Сөйтсім, кенеға жиіп көгенде соққан, мұна 10-15 метр трактордың ішінде жатыпты, есім білмей. Терезеден ана, мұнай газы істейтін жігіттер шығарбапты. Гайд начальник гай онда жұмыстан істеп, қызылып істеп отырған. Соның көмекшісі сызғанда соның мынаны жаңағы виновай, ана виновай кетті деген, осыны виновайын жасы деген, соның виновайын жасаптыр. Оның үстіне оның әкесі, қызылыптың әкесі бұрын өзі полковник па, подполковник отставкада, сол жерде мынау шок высасында отырғанда келіп мынаны боқтап неше түрлі айтып. Сені құртсам, көзіңді жоям, сені білдіңіз бе, сол әдейі істеген шаруа бәрі қолын. Сонымен осылай 8 күні трактор мынандай болды, мен содан арбелінде жүрісіп жүрміз, ешқандай шындық жоқ. 40 жастағы шет ауданының тұрғыны жол полициясы бөлімі қызметкерлерінің әділдіктен аттап отырғанын айтуда. Тіпті ашынған жүргізуші өңірде орын алатын жемқорлық жайында да айтудан сескенбеді. Маған қойылған айыптарға мен бұл жерде келіспеймін. Өйткені бұл жерде бұрмалаушылық болып тұр. Жоғарыдан қоңырау шалған болып тұр. Аузы қисық болса да бай бала сөйлесін деген жең ішінен жалғасқан жемқорлық болып тұр бұл жерде. Біздің шет ауданының полицияларының бәрі осындай аварияға барады өздері, үш полиция қатысы $3000 ақша алады, бұлардың ставкасы солай. Облыстық соттың қарауында болған іс әлі күнге зардап шегуші тарапты кінәлаумен жалғасуда. Отырыста Ардақ Даткиннің қорғаушысы болған Кенжебек Абишев соттың шешіміне еш келіспейтіндігін жеткізді. Апелляция шағында Құзатбеков джиптің жүргізушісін шақырттық, бірақ облыс соты ол кісіні шақыртпай. Облыс отырысында біз сот отырысында сарапшыны шақырттық, оны да шақырттан жоқ. Соларды шақыртпай, ешкімді шақыртпай облыс соты шет ауданының қаулын күшінде қалдырды, Даткин кінәлі деп. Онымен біз келіспейміз. Ал қарсы жақпен тілдесуге түсірілім тобымыздың мүмкіндігі тимеді. Жеңіл автокөлігесі Астана тұрғыны көрінеді. Жол көлік оқиғасынан зардап шеккен шет ауданының тұрғыны Ардақ Даткин өзінің айыпталушыға айналғанын айтып мұңын шағуда. Аудандық облыстық соттың да шешіміне көңіл толмаған зардап шегуші аталмыш өңірдегі жол полициясы бөлімі қызметкерлеріне де өкпесі қара қазандай. Үміт шайтан демекші, зардап шегуші әділдіктің де жеңеріне сенімі мол. Мақсат Бисенаев, Ғабиден Құрышбек, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль сауда белгілерімен. Торговая марка Галвин представляет. Эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtec не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный. Қарағандының Асакаров, Қарқаралы, Шет, Абай аудандарында әлі де су тасқыны болады деген қауіп бар. Бұл жайлы кеше Қарағанды облыстық әкімдігінде өткен жиында белгілі болды. Табиғи және техногенді сипаттағы төтенше жағдайлардың алдын алу шараларын талқылауға Бауыржан Әбдішев пен мүдделі ұйымдардың басшылары қатысты.
Биылғы жылы ылғал мөлшерінің әдеттегіден жоғары болған ескертек жауапты мамандардың жарға құлағы жастыққа тимей төндірлері бар. Өйткені өңіріміздің кейбір су қоймалары қалқа қауіп төндіруі ықтимал. Қар түгелде ергенімен бақылау күшейтілмесе, оның бәрінің пайдасы шамалы. Олай дейтініміз, Қарағанды облысы бойынша су қоймаларын қалпына келтіру жұмыстарына 1200-ге тарта адам мен 215 техника жұмылдырылса да, биылғы жылдың өзінде 19 төтенше жағдайлар тіркелген. 15 февраля мы должны были полностью сформировать оперативные штабы во всех регионах. Только 4 города нам представили свои составы штабов. Остальные регионы верхом пополам мы поимели только 22 марта. И то еще у нас осталось порядка 7 регионов, которые до сих пор не представили. Хотя я думаю, штабы у них созданы, но отчеты они так и не предоставили в условном порядке. Ал Нұра Сарысу бассейні инспекциясының жетекшісі ең алдымен су қоймалардың техникалық бақылауын күшейту керек дегенді алға тартты. Бұл мәселемен үкіметтегілердің алдына барған болатын, бірақ бүгінгі күнге дейін ешқандай нәтиже болмады. Необходимо узаконить контроль за техническим именно состоянием водохранилища, однако его сегодня этот закон не придет. Ал облыс әкімі Бауыржан Әбдішев су қоймалардағы мұзды уақытылы жарғанда бұндай оқыс оқиға тап болмас едік дейді. Ауыл қала әкімдіктеріне мәселенің маңыздылығын айтқан шенеунік көкпектідегі жан мен малдың шығыны су қоймасының немқұрайлы бақылауынан болды дегенді алға тартты. Я считаю, вот если бы своевременно взорвали бы Интымакское, мы проблему не имели бы, да? Мы дождались, пока облетим, пока всех вокруг затопило, все разлилось и так далее, и так далее. Жиын соңында облыс әкімі су бөгеттері мен шлюздерді ұдайы бақылауда ұстап қалыпқа келтіру, елді мекендерде қар тазартатын техникалар ұйымдастыру секілді тапсырмалар жүктеді. Я поручаю еще раз, коллеги, давайте, не дожидаясь таких случаев, мы должны береженный Бог бережет. Сақтанған сақтайды дейді ғой, сондықтан это не шутки, ребята, надо заниматься. Гүлназия Мирханқызы, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызды абаттандыру мақсатында екі айлық сенбілікте басталып кетті. Санитарлық тазалық жұмыстары қыстан кейінгі дәстүрге айналған іс-шара. Оның алғашқысына Қазыбек би ауданының өзінен 900-ге тарта адам кірісті. Шаһарымыз өзінің 80 жылдық мерейтойында қайта жаңарып жасара түспеді. Облыс әкімі Бауыржан Әбдішевтің тапсырмасы бойынша биыл қаланы абаттандыру санитарлық тазалық жұмыстары 1 сәуір мен 31 мамыр аралығында өтпек. Гүлдер 1 ықшам ауданы мен Евне Арыстанұлы Бөкетов көшелерінде көктемгі сенбіліктің алғашқысы да басталып кетті. Онда 10 арнайы техника мен 10 мыңға жуық тазалау құралдар жеткізілді. Тек қала тұрғындары ғана емес, мұнда мемлекеттік мекеме қызметкерлері де екі қолға күрек алып, қапқа қоқыс жинай бастады. Қаланың тазалығы, әрине ол қаланың тазалығы біз үшін өте жақсы. Міне біздің бүгін бөлімнен біраз адамдар көкпектіге де көмектесуге келді осы сенбілікке байланысты. Өзіміздің бөлімнен де міне қаншама адам, бөлімнің барлық адамдары осы қаланың тазалығы үшін, қаланың тазалығын қолдау мақсатында осындай сенбілікке шықтық бүгін. Қар еріп жер аяғы кеңіген сәтте аула ішіндегі қоқысты жасыру мүмкін емес. Ол шаһарымыздың көркін бұзып қана қоймай, денсаулығымызға да үлкен зиян келтіреді. Сондықтан да Қазыбек би атындағы аудан әкімі Рүстем Қабжанов баршаны келесі сенбілікке ерінбей атсалысуға шақырды. Пользуясь случаем, хотел бы призвать всех горожан выйти в свои дворы, потому что после зимы, вы знаете, весь мусор, который у нас был под снегом, сейчас вот проявился, мы должны наш город очистить. В этом году у нас 80-летие. Алсабира Қуатбекова, республика көшесінің 20 жылдық тұрғыны, тазалық бәрімізге қажет дегенді ұстанған ана, аулаға 2 сағатымды бөлгенім немерем үшін дейді. Наурыз айы келді, наурызда бәрі таза болу керек. Көктем келді, жаз келеді, сондықтан өзіміз жылда осылай шығып тазалаймыз. Өзіміз үшін, балалар үшін, немерелер үшін, отан үшін, ел үшін. Осылайша алғашқы сенбілік күннің жылы әрі жұмыла атқарған істің арқасында сәтті өтті. Енді алдағы күндері қалалық әкімшілік қызметкерлері жастар мен тұрғындарды сенбілікке шақырады. Гүлназия Мирханқызы, Сергей Высокосов, Ернұр Жомарт, 1 Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Қаламызда алғаш рет ұйымдастырылған мемлекеттік тіл және бұқаралық ақпарат құралдары атты байқаудың жеңімпаздары анықталды. Қарағанды қаласының мәдениет және тілдерді дамыту бөлімі ұйымдастырған шара шаһарымыздың 80 жылдығына орайластырылған көрінеді.
Аталмыш байқау республика мен облыс көлемінде жыл сайын дәстүрлі түрде өтіліп келеді. Дегенмен, бұл бәйгенің қала деңгейінде ұйымдастыру шаһарымыздың мерейтойы аясында биыл жүзеге асып отыр. Шараның басты мақсаты мемлекеттік тіл саясатын ақпарат құралдарында кеңінен насихаттап, қазақ және орыс тілді басылымдарында ана тіліміздің қолдану аясын кеңейту, дейді ұйымдастырушылар. Сонымен қатар бұл бастама тілдік ортаны қалыптастыруға бағытталған өзекті мәселелер жайында қалам тербеп жүрген жерлестерімізді анықтап, республикалық додаларға іріктеу болып табылады. Байқау барысында 4 номинация бойынша жеңімпаздар анықталды. Олардың қатарында біздің арнамыздың тілшісі, дабыл бағдарламасының авторы әрі жүргізушісі Жазира Есепханқызы да бар. Әріптесіміз үздік телебағдарлама аталымы бойынша үздік атанып, марапатқа ие болды. Жеңімпаздарды таңдау барысында жаңашылдық тіл саясаты бойынша қандай еңбектер жариялап жүр, мысалға қандай өзекті мәселелер көтеріліп жүр, осындай басты мәселелер назарға алынды. Бұл бағдарламаны біз бірінші рет өткізіп көрейік дедік, бірақ бұл бағдарлама болашақта әлі жалғасын табады деген ойдамыз. Астанадағы бас прокуратура мекемесінде кәсіпкерлерге жарияланған мораторий туралы және жер телімдерін пайдалануға байланысты республикалық дәрежеде онлайн конференция өткізілді. Конференция барлық өңірдегі прокуратура мекемелерінде сала мамандарының қатысуымен ұйымдастырылды. Шара барысында айтылғандай, Қарағанды облысында бұл салада кейбір заң бұзушылықтар орын алған анықталды. Ал қала жиынға прокуратура, кәсіпкерлік палатасы, жер бөлімі, әкімшілік салық органдарының қызметкерлері қатысты. Жиында кәсіпкерлікпен бірге сәулет құрылыс, жер қатынастары, салық органдары, қаржы полициясының арасында келеңсіздіктер орын алған. Кәсіпкерлікті тексеруге арналған мораторий сәуірдің 2-сінен бастап күшіне енді. Бұл шара еліміздегі шағын және орта бизнесті дамытуды қолға алу мақсатында қабылдануда. Астаналық мамандардың айтуынша, кейбір кәсіпкерлер өздерінің құқықтарын білмей заңсыздыққа жол берген. Выяснилось, что в течение нескольких лет отсутствовали правила, и в частности наш предприниматель не мог реализовать свое право на проведение дороги к своему зданию. Ал Абай ауданында жер телімін кесілген мақсатта емес, басқа іске пайдаланғандық үшін кәсіпкерге үлкен көлемде айыппұл салынған. Целевое назначение земельного участка было изменено, но акимат обязал платить 803 тысячи тенге предпринимателю. Аталған шара бойынша жер кодексінің 9-шы бабында меншік иесі жерді алып келісімшартта белгіленгеннен басқа мақсатты пайдаланса, айыппұл салу қажеттілігі нақты көрсетілген. Прокуратура қызметкерлері барлық істі заңдық тұрғыда шешу қажеттігін талап етуде. Заман ағымына сай бизнесті тиімді жүргізу барлық кәсіпкердің мақсаты болғанмен әртүрлі кедергілер кездесіп жатады. Сондықтан бар мәселе құқық қорғау органдарына келіп тірелуде. Сол мәселе бойынша бізде қадағалауда, тек қана солармен анықтап, жүргізіп, тексеріс өткізіп, сол құқық қорғау шаралар қолдаймыз. Елбасы да шағын және орта бизнес еліміздің тірегі екенін баса айтқан. Сондықтан кәсіпкерлікті оңтайлы дамытып, заң аясында жүргізу заман талабы, дейді прокурорлар. Жаңабек Нарбек, Ғабиден Құрышбек, Ернұр Жомарт, бірінші Қараған телеарнасы. Ғаршайлағы Байқоңырдан Қарағанды дарындары жүлделі қайтты. Республика бойынша ғылыми жобаларын ұсынған 600-ге тарта талантты жастың 26-сы біздің облыс оқушылары болатын. Жеңімпаз жерлестеріміз қаламызға түнде келіп түсті. Толығырақ Гүлназия Мейірханқызының материалында. Байқоңырда өткен халықаралық сайысқа еліміздің 14 облысынан 600 дарынды бала қатысқан, ал біздің өңірімізден өз жобасын ұсынған 26 оқушы болды. Сол жарысқа бар білімін салып, күш-жігерін аямаған оқушылардың бірі нөмірі 65-ші мектептің түлегі Ақерке Мусина. Физика пәнінің алғыры зымыранға жаңа қозғалтқыш іздестіріп, халықаралық сайысқа ұсынды. Ол өз жобасын үздік қорға бірінші орынды иеленді. Осы барлық балалардың арасында осы Қарағанда 26 оқушы қатысты. Сол 26-ның ішінде 20-сы орын алып келді, орынмен келіп. Соның ішінде 2 бала бірінші орын алды. Түнгі сағат 1-лер шамасында пойыздан түскен талантты жастарды күтіп алуға туған туыстары мен ұстаздары келіпті. Жасынан физикаға жақын Ақерке әжесінің де ұстаздарының да ақ батасын осы вокзалда алды. Құрметке ие болғанына өте қуаныштымын. Мына оқытқан мұғалімдеріне бәріне рахмет. Өзіміздің бокстан әлем чемпиондығын, кәсіпқой бокстан әлем чемпионатын мойындаған Геннадий Головкиннің
мектебі. Енді бүгін бізде мектебімізді тұңғыш тарихта қалатын тағы бір жағдай. Мектепте алтын әрпен жазатын бұл Мусина ғарке, сол Байқоңырда болған ғарыш айлағындағы жарыста жоба қорғаудан физика секциясы бойынша бірінші орын жеңіп отыр. Мектеп тарихында есімі алтын әріптермен жазылатын тек ағырке ғана емес. Дарын, мұрагер секілді мектептердің бірнеше үздік оқушысы ұлттық бірыңғай тестілеуден босатылып, еліміздің кез келген жоғары оқу орындарына түсуге жолдама алды. Бірінші орынға үміттеп барғаннан кейін алтын алдық, өзіміздің қарағандылықтардың намысын өтедің деп есептейміз. Алға Қарағанды! Ғылыми жоба арқылы ғарыш әлеміне үлкен үлесін қосқан азаматтар енді мәңгі өңіріміздің мақтанышына айналды. Гүлназия Мирханқызы, Айдын Жақан, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі күннің жаңалықтары осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42 06 49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүрсе.